Өзге тақырыптарға ойыссақ, Павлодар облысында жыл басынан 44 адам өрт қауіпсіздігін сақтамаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айыппұлдың жалпы көлемі 73 мың теңгеден асады. Жалпы аймақта өрттің қауіпті кезеңін алдын алу қалай жүзеге асып жатыр? Келесі материалда. Былтыр осы уақытта өрттің қауіпсіздігі сақталмау себебінен жалпы аумағы 100 гектар жерде 80 жану тіркелген еді. 500-ден астам саяжай учаскесі зардап шекті. Биыл 3 өртену жағдайы тіркелген. У нас на территории области на сегодняшний день имеется 29 садоводческих кооперативов. Бізде қазір облыс аумағында 29 саяжай кооперативі бар. Облыс бойынша биыл 1 гектар аумақта 3 жану тіркелді. Салдарынан зардап шеккендер жоқ. Жертве пострадавших не зарегистрировано. Саяжай учаскелеріндегі өрттердің негізгі себебі құрғақ шөптер мен тұрмыстық қоқыстарды жағу, тұрғындардың қауіпсіздік шараларын сақтамауы болып келеді. 2023 жылы осының кесірінен 371 саяжай учаскесіне залал келтірілген екен. Тілсіз жаудың бір мезетте шарпып қандай шығына келетіні белгісіз. Перед начало пожароопасного периода. Қауіпті кезеңнің басталар алдында біз саяжай учаскелері иелерін жинап, жиын өткізді, хабарлама жасап, ұйғарымдар тараттық. Аумақтың бәрін аралап, әр тұрғынға жаднама бердік. Аумақты жинап, ескі қоқысты қалдырмау, минералданған жолақтарды жасап, өрт гидранттарын орнату бойынша ақпарат түсіндірдік. Одан бөлек саяжай аумақтарында мобильді топ жұмыс жасайды. Құрамында полицейлер, атты сақшылар, құтқарушылар, еріктілер, орманшылар мен тұрғындар бар. Демалыс күндері өрт сөндірушілердің бірқұрамы саяжай аумақтарында кезекшілікке жіберіледі. Сондай-ақ брифинг барысында тұрғындардың қоқысты не себепті өз аумақтарында жағатын айтылды. Себебі саяжайларда қоқыс жәшіктері жеткіліксіз. Осыған орай төтеншеліктер бағбаншылық төрағаларына алдын ала ұйғарымда жіберген. На председатель садоводческого общества воина, садоводческий кооператив. У жерде председателя бар, у жерде жауапкершіліктері бар, ол енді сол кісілердің жұмыстары ғой негізі, олар жасау керек, они должны обеспечить, то есть олар несін алады, ақшасын алады, я судың, я біз предписание бердік қой, жауапкершілікке тіркейміз, ана жалобы бірдеңе болса, или не болса, өтініш болса, біз оны тіркеп, оны тексеріп, рекомендациялар береміз, предписанияларды береміз. Бүгінгі таңда өрт қауіпсіздік талаптарын бұзған және құрғақ шөпті жаққан 44 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айыппұл сомасы 73 840 теңге. Самал Қалиқызы, ертіс ақпарат.